Мынау өзбектерден атылған қайраткерлердің саны 50-дің үстінде. Әзербайжандардан атылғандардың саны 70-дің үстінде. Қырғыздан атылған 12-ге жетпейді. Тәжіктен атылған 4-5-дің шамасы. Ал Алаштан атылып кеткен адамның саны 25 мың. Элита 25 мың. IQ жоғары, білімді, прогрессивті, интеллектуал, инерциялы, мықты азаматтар. Бәрін атып тастаған, ұрпақ бала-шағалармен. Енді маған мынандай сұрақ қояды, Алашты атып тастады, яғни Алаш жеңілді деді. Жоқ, Алаш жеңілген жоқ. Алаш жеңді. Совет өкімет деген өкімет жоқ қазір. Ғұмыры қысқа болып қалды. Ал Алаштың ғұмыры әлі күнге дейін келе жатыр. Мен қазір Алаш деп айтайыншы, әрқайсыларыңыздың денеңізде тоқ соққандай бір сезім пайда болып жүріп өтеді. Алаш ұран, Алаш деген рух, Алаш деген ұлы сөз. Алаш сөзінің мағынасы жаугер, батыр деген мағынаны білдіреді. Алаш кісі деген отан азаматы деген сөз. Яғни человек отечество дейді, патриот деген мағынаны білдіреді.